14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бұл айтыс ішкені анау айтыстардың бір өзгешелігі өтсін. Алдымен әрқайсының аяғасын байқамадыңыздар. Міне, менің ортада тұрған жігіт осы айтыстың соңғы жылдардағы жарық жұлдызы Мұхамеджан Тазабеков бүкіл айтыстардың бас жүлдегері. Салтанат құрсаң елім айқай аға, мен шаттанам. Сен үшін тілім келсап болған, ниеттестер жиылып қалыпсыздар. Алғысы алтын тақтан кем соқпаған. Қазақ айтысын жаңа деңгейге көтеріп, көпшілікті қара сөздің інжу маржанымен сусындатып, халықтың алғысын алу кезгелген ақынның арманы болса керек. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар шығу ерекше қажыр қайрат, маңдай термен келетіні ақиқат. Мұхамеджан Тазабек бұл белесті бағындырып, сүйікті айтыскер ақын ретінде елесінде қалды. Айтыстың сол ақтаңгері ұлттық өнерге шөліркеген қауымды жағымды жаңалығымен қуантып отыр. Нақтырақ айтсақ, Алматы қаласындағы ұлттық кітапханада Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік дарын сыйлығының иегері, Асыларына телеарнасының бас директоры Мұхамеджан Тазабектің айтыстар кітабының таныстырылымы өтті. Жалпы айтыс синкретті өнер деп айтамыз. Бұл өнер ғана емес, халықтың сөзі, көзі қажет болса, өзі әлем халықтың алдында біздің бренд қылып көрсететін өнеріміз осы айтыс өнері. Сол кездегі қазақ айтысына өзінше үнімен, сөзімен келген Меліс Қосымбаев, Оразалы Досбосынов, Дәулеткерей, Кәпұлы Аманжол, Әлтай сияқты ағаларымыздың сол буынның алдында келген Мұхамеджан Тазабек ағамыз да қазақ айтысының ерекше құбылысы, феномені болған баршаңыз білесіздер. Мұхамеджан Оразбайұлы 1975 жылдың 3 шілдесінде Жамбыл облысы Байзақ ауданы Шахан ауылында дүниеге келген. 15 жасынан айтыс сахнасына шығып, 2003 жылға дейін Аманжол Әлтаев, Меліс Қосымбаев, Бекарыс Шойбеков, Ақмарал Леубаева, Бекжан Әшірбаев, Дәулеткерей Кәпұлы, Балғынбек Имашев, Айнұр Тұрсынбаева сынды азулы ақындармен 100-ге тарта үздік айтыс үлгілерін жасады. Ақынның шығармашылығы туралы сыр шерткен бейнероликті тамашалаған қауымға Алматы қаласы әкімінің орынбасары құттықтау сөзін арнады. Жүкең сияқты мына алдыңғы қатарда отырған ағаларымыздың батасымен көп жерде елдік, мемлекеттік әңгімені айтып жүрген азамат қой, сонда елдің алдында жүрген. Бірақ дегенмен соның ішінде Алматыға деген Мұхамеджан бауырымыздың ықыласы ерекше. Қазақпен бірге айтыс осы 21-ші ғасырда да жаратқан жар болса, одан кейін де бірге жасай береді деп ойлаймыз. Ал енді басқа жұртта не болады, оны енді бір Алланың өзі біледі деп ойлаймыз. Сондықтан осы қолымыздағы бар жаңағы дүниенің сырын кетірмей, қолда бар алтынды қадірлей білейік, айтысқа бара жүрейік, айтысты айта жүрейік, осы айтыскер ақындарымызды әспеттей берейік, төбемізге көтере берейік. Салтанатты шараға белгілі қоғам және мәдениет қайраткерлері, өнер саласының майталмандары мен ақынның өлеңдерін сүйіп тыңдайтын көпшілік қауым қатысты. Жиылған жұртшылық іс-шараның негізгі оқиғасына куә болды. Атамұра баспасының президенті Рахым Құлмұхаммед пен айтыс ақындары және жыршы термешілер одағының төрағасы Жүрсін Ерман айтыстар кітабының тұсауын кесті. Мұхамеджан қазақ айтыс өнеріне жаңа сапалық деңгейге көтерді. Интеллектуал поэзия әкелді. Бұл келгеннен кейін айтыстың өлеңі өзгеріп кетті. Ар жағындағы айтыстың өлеңі белгілі еді, бұрынғы дәстүрлі өлең болатын, қара өлең болатын. Өз мына айтыста бір дәуірлер болды. Бір мезгіл Әзімбек марқұмның дәуірі болды. Шорабектің өз дәуірі болды. Аманжолдың дәуірі деген дәуір болды. Соған еліктеп дегендер шықты. Мұхамеджан мүлдем басқа өлең әкелді. Бұның көркем өлеңдері жазба поэзияның деңгейінен асып кетті. Бұған үлесу үшін біраз ақынның шамасы келмей көштен сырғып түсіп кетті. Сонда бір кезекті айтыста Мұхтар ағамыз Мұхамеджан бауырымызға темір тұлпардың кілтін тапсырып тұрып айтқан еді. Мұхамеджан бауырымыздың барлық айтыстарын жинап бір кітап шығаруға болады деп. Мінекей сол бір ауыз сөздің бүгін нәтижесін сіздер мен біздер көріп отырғанымызға өте қуаныштымын. Кітаптың сыртқы безендірілуі мен ішкі мазмұны бір-біріне толықсай деп ойлаймын. Ештеңе тіліп айтпас тіл секілді,
жырлайын туған елім бір шетінді, отан сүйі олдығы иманнан деп, айтқаны бабалардың шын секілді. Ақын көптің есінде қалған дін-ислам діңгегім өлең арқылы талай жанның рухын көтеріп, мерейін үстем қылды. Бүгінгі жас ұрпақ өнеге болар жыр жолдарын жаттап, жан жаққа насихаттап жүрген жайы бар. Солардың бір парасына кезек берсек. Желісін ғасырларым желізбеген, тарих пен тағылымды егіз көрем. Кешегі кеңесары тұлпарына доңыздың басқан шөбін жегізбеген. Чектіліктің үлгісіндей зережеміз, Құнанбайды дәретсіземізбеген. Атаның бойындағы тазалықтан абай туды чектілік негізбенен. Таң алам, толғамыз ортарландарға, таң алам, заманыздық заңғарларға, шауқарға, ұзаққарға қызғым болып, 300-ге бөлінеді қарғаларда, бір-бірінің көзін бірақ шықымайды, жаға аласып, қонсада жардан жарға, қарға екеш қарғалардан антымаған, қазаққа насып қылса арман барма. Сиясы кеппеген кітапты айтыс өнерінің феномені атанған Мұхамметжан Тазабектің үздік айтыстары топтастырылған. Ақтангер ақынның ұлағатты шумақтары мен орамды ойлары берілген. Мұхамметжан мен қаршытай кезінен бірге жүрдік, көрдік. Қазақтың айтысына ол жасаған осындай жұлызды перзенті сахынаға Сыпатай атамыздың 210 жылығында қатар шықтық. Мұхамметжан да бар кітап, бізде де бар дегендей, бізде бір кітабымызды берейік. Мұхамметжан өз қолынан өз кітабын осы жерде алайық. Айтыс ғасырлармен қанаттасып, дәуірлермен үндесіп, заманмен тілдесіп келе жатқан кемел дүние. Қазақ халқының төл өнері, ауыз әдебиеттің жарқын мұрасы. Айтыстың таразы болған ұлы шебі, алталаш мұны беске біліседі. Таза бекіп сөйлесе тыңдарманы, таза мөлдір бұлақтан су ішеді. Жамбылдың алтын гүл мен күміс гүлі, айтыстың алтыны мен күміс еді. Ал әнденіңізге сөз берейін, есеңіз кеткен жерді даулайтұғын. Көздері бекарысқа ұқсаған мен, сөздері өзіңізден алмайтұғын айқаяқ. Кірпіштей жырым қалансын, жыртығы жұрттың жамалсын, осы тойға кеп тұрмыз Мұхамметжандай ағам үшін. Өзіңді жаман дегеннің тіліне тікен қадалсын, атағың күнде аспандап, шапаның күнде жаңарсын. Жаңа шыққан кітабың алты алаш түгіллі, алты ғұрлыққа таралсын. Рүстем Қайыртайұлы мен Қанат Мырзаханның айтысын тамашалаған қауым аталған шараның жоғары деңгейде өткенін тілге тиек етті. Мұхамметжан Тазабеков қазақ айтыс өнерінде үлкен ірі тұлғалардың бірі. Қалай болғанда өзінің дәурені болған айтысқа жаңа пішін әкелген ақын бұл. Жазба поэзияның элементтерін әкелген. Мұхамметжанның бүгін жасаған шарасы елдің есінде ұзаққа сақталатыны және өз айтқан секілді мына кітаптың мың жылдыққа қаратай ұласатынына бек сенімдімін. Ұлы даланың жеті қыры деп жатырмыз ғой. Осы кітапқа түскен дүниелер сайын даланың 8-ші қыры болуына ықыласымды білдіргім келеді. Мұхамметжан қазақ өнерінің мақтанышы, кәдімгі сүмелеп бояуын жақпай айтатын болсақ, қазақ өнерінің айтысын жар жұлдызы. Тіл саласында жалпы асыларының директоры ретінде халыққа қажетті өте үлкен еңбек сіңіріп жатыр. Біз енді Мұхамметжанды студенттік кезімізден, жастық шағымыздан білеміз. Мұхамметжанның айтыстарымен, өнерімен сусында өстік десек болады. Мұхамметжанның теңеулері айтысында мықты болатын өте. Сол теңеулерін кәдімгі жаттап өстік. Міне мына кітабы шығып, сол шумақтары, сол өлеңдері, сол тіркестері, теңеулері барлығы осы кітапта жиналған. Кітапты ел талап алып жатыр. Ал енді бұл деген қазақтың айтысқа деген құрметі, айтысқа деген жақындығы және өзінің төл өнеріне деген бір іңкәрлігі болса керек. Мұхамметжан ағамыздың айтыста айтылған орамды ойлары, кесек-кесек шумақтары әлі күнге дейін жұрттың аузында жатталып жүр. Кейінгі жас ақындар өздеріне осы Мұхамметжан ағамызды әрқашан үлгі етеді. Енді бұл айтыстардың кітапқа басылып шыққаны үлкен кейінгі айтыскер ақындарға бағыт-бағдар,
үлкен бір серпін береді деген ойдамын. Салтанатты шараның соңында сөз алған Мұхамметжан Тазабек шығармашылығын қолдап келген көпшілікке жүрек жарды лебізін жеткізіп, ризашылығын білдірді. Шындап келгенде бұл бір кітап сылтау, сен өмірден өтіп кетіп жатсаң да артыңнан шығады ғой. Бірақ көзіңнің тірі кезінде ағайыныңның алдында қауышқанға жетер еш нәрсе жоқ. Осы бізді тәрбиелеп шығарған анам Күлбибі Әшімбек қызына үлкен ризашылығымды елдің алдында да білдіргім келеді. Ұстазсыз болмайды. Жа 91 жылы Елен Әлімжанова ағамыз жетектеп келіп, Жүрсін ағамыздың қолына ұстатып кеткен. Ағамыз бізді алдыға шығарудан, халықтың алдына шығарудан еш уақытта шаршаған жоқ. Әр нәрсенің басын біріктіретін нәрсе осы ынтымақ, бірлік. Өнерде жаңағы таласу жоқ, керісінше табысу бар. Бұл кітаптың ғұмыры бүгін басталып жатыр ғой енді. Адам 70-80 100 жыл өмір сүруі мүмкін, бірақ оның сөзі мүмкін мыңдаған жылдарға жалғасуы мүмкін. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен рахмет айтамын. Өркениет көшінде ұлттық сипатымызды сақтай отырып білесудің тетігі ұлттық кодымызда жатыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, қазақтың тарихында қазақ ұялатын ештеңе де жоқ. Расында да ұлы даланың мақтан тұтар тарихы, әдебиеті мен өнері бар. Соның бірі әрі бірегейі айтыс. Сондықтан мұндай туындылар еш қашан өзектілігін жоймақ емес. Қуаныш Сейітқанов, Манат Ешбай, Асыл Арна.